Екібастұз гүл комбинаты қызанақ өсіруді қолға алмақ. Қазір өндіріс орны аумағының 5 гектарына жаңа жылыжай кешені салынып жатыр. Оның өндірістік қуаты жылына 3600 тонна қызанақ өсіруге қауқарлы болады деп күтілуде. Кешен заманауи құрал-жабдықпен жұмыс істемек. Сонымен қоса мұндағылар бір жыл бұрын голланд раушан гүлдерін өсіре бастаған. Сәтті жүзеге асқан жоба жылыжай басшылығына өнім түрлерінің басқа да түрлерін өсіруге ой салыпты. Сонымен қоса, осы гүл жылыжайда біз ассортиментімізді ұлғайтудың жоспарымыз бар. Ол ақ, қызғылт және екі түрлі түсті гүлдерді өсіруді жоспарлап отырмыз. Келесі 8 наурызға біздің нәзік жанды аналарымыз бен қыздарымызды түрлі түсті гүлдермен қуантамыз деген ойдамыз.